төлеген өмірзақұлы тығырықтағы қазақты Қазақстан мұсылмандарының тұғырнамасы алып шығады. Мүмкіншілікті пайдалана, мына бір жақсы нәрсені айтайын. Қазір жақында, өздеріңіз белгілі білесіз, мына пирамиданың ішінде тарихи оқиға, барлық имамдардың дүниеде алғашқы форумы Қазақстан бойынша. Осы форумда үлкен 4 құжатқа қол қойылды. Соның біреуі Қазақстан мұсылмандарының тұғырнамасы. Тұғырнаманы қарап шықтық, ішінде 3-4 мәселе қосылған. Қазіргі заманауи мәселелер. Қалған нәрсенің барлығы сонау қараханиттердің дәуірінде қабылданған нәрсе ғой. Сол кеше Керей менен Жәнібектің кезінде Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы, Тәуке ханның жеті жарғысы. Барлық билер институты сол кездегі біздің дүниетаным түгелдей осы жерге қойылған. 100 түрлі ағымның әр түрлі жағдайларын айтқанша жаппай тұрмай осы тұғырнаманы насихаттау керек. Кез келген отбасының үйінде осы тұғырнама болу керек. Тілі былдырлап шыққан балаға мынау сенің негізің, мынау сенің өмірің, мынау сенің дінің, мынау сенің діни ұстанымың, көзқарасың деп осы нәрсені берсе, яғни жеңілірек болатын еді. Біреудің жамандығын айта бергенше өзіңнің ақиқат екенін түсіндір. Айыптамай басқан. Міне біздің ақиқат, міне мынау. Қазіргі таңда әрбір ақпараттық насихаттау жұмысымызда мен міндетті түрде 15 минут осы тұғырнамаға арнаймын. Өткен адамдар анау қалай, мынау қалай, анағым, мынағым, мынау не, сақал не, бәле не деген сияқты сұрақтар қоя береді. Біз айтамыз. Оның бәрін бүгін айтып тауса алмаймын сізге бір сағаттың ішінде. Мен бір сағаттың ішінде 80 түрлі ағымның бәрін сізге ажырат бере алмаймын. Біз өзіміз университетте 5-6 жыл оқығанның өзінде барлық ағымның бәрін түбегейлі оқи алмайсың өзің. Ол өмірде әрбір ағым келеді, сонымен кездесесің, ізденесің, қарайсың, содан пайда болатын нәрсе. Ал енді біз сіз дүниедегі бүкіл адамдардың бәрін ағымдармен күресуге ниетіміз жоқ ондай. Сол себептен сізге бір жақсы жол бар. Міне мына тұғырнама шықты. Сіз осыны оқып алыңыз. Осы сіздің негізіңіз, осының сыртындағы нәрсені ағым деп түсініңіз. Сонда өмір сүру де жеңіл болады. Дәстүріңнен де ажырамайсың. Әне өзіңмен өзің қаласың. Сен кім едің, сол қалпыңда қалдың. А болмаса, қоғамда әртүрлі пікірлер тыңдайтын болсаң, онда бір күні қабірге баруды қою керек болады, бір күні Құран оқуды қою керек болады, бір күні ананы киюді тастау керек болады, бір күні сүт ішуді тастау керек болады. Адам неше түрлі тыйымдар сала береді. Адам өзінің маңыздылығын көрсету үшін айыптауменен бастайды. Психологияда осындай бір нәрсе бар. Конфликтология деген арнайы ғылым бар. Конфликт жасау барысында адам пиар. Бір нәрсені жамандай берген адам қоғамда өте көп. Атақ шығады. Анау жаман, мынау жаман, анау жаман. Бұл ниет дұрыс емес негізі. Біз конфликтті насихаттау барысында қоғамды конфликтке шақырамыз. Қай уақытта қоғам конфликтте болады? Сол кезде анау араб көктем болып кетуі мүмкін. Сондықтан керісінше қоғамды анау конфликт алаңынан, талас тартыс алаңынан шығару керек. Ана тұғырнаманы беру керек, мен оқыңыз. Кішкентай балаңызға үйретіңіз. Мынау сіздің дініңіз. Дін мәселесінде осыны оқыңыз, уайымдамаңыз басқа нәрсе. Саған дін керек пе, мешітке барыңыз. Құлшылықтарын бәрін өтеңіз. Ана талас тартыстан жаппай адамдардың бәрін шығару керек. Осыған байланысты жұмыс жасауымыз керек. А болмаса талас бітпейді. Құдайдың қолы бар ма, басы бар ма, отыр ма, отырса қалай отыр, қайқа қарап отыр, не істеп отыр деген сияқты. А отырған нәрсесі неден, ол қалай отыр, отырғанда қай жермен отыр деген сұрақтар туындай береді. Бұрын соңды бұл нәрсе жоқ еді ғой, ақида мәселесінде бізде Жәбірайілдің хадисі деген хадис бар. Бүкіл ислам, Тахауидің ақидасын қараңыз осы, Насафидің ақидасын қараңыз осы, Матрудидің ақидасын қараңыз осы, Ашаридің ақидасын қараңыз осы, Абу Ханифаның ақидаға байланысты бүкіл еңбектерін қараңыз. Ақидаға негіз болған нәрсе Жәбірайіл алейхиссалам хадис. 6 немесе 7 нәрседе иман келтіруді бізге бұйыратты болды. А бұл жерде ол қалай отыр, қашан отыр, неге отыр, қашан осы сұрақтар туындады? Жүректе мазасыздық пайда болды. Ауыртады адамды. Жүректі ауыртады. Қоғамды бұзады. Беймазалық қалып келеді. Қарапайым адамдардың өзіне шейін. Міне бүгін съезде жүрміз осы жерде. Адамдардың бәрі ашулы. Адамдардың бәрінің жүрегінде тыныштық жоқ. Бәрі уайымдап жүр бір нәрсені. Ел қайда кетеді, не болып кетеміз, не жағдай болады, Сирияда не болып жатыр, неге адамдар Құдайдың атына өлтіріп жатыр, Құдай осы нәрсе көн деп жатыр ма деген қиын нәрсе.